вводите там, показать. Давайте 40-ю школу вот эту разберем. Вид заявки, вот выбираю уточнение, к примеру. Применить. За руковую школу никого нету. Ладно, вид заявки, уточнение, я все сделаю. 25-й год. Вот. Видите, у вас тут основание уточнения решения областного маслихата. Вот эти справки, которые вводите у нас в системе, да, внесение изменений, решение областного маслихата, уточнение такое-то, решение областного маслихата. У вас же тут суммы удаляются, так, к примеру, да, вот 24-я программа, там прибавили 15 миллионов, наоборот, сумма по заявке 23 миллиона плюсанули именно по 24-й программе. Вы переходите в бюджетные запросы, сюда бюджетные запросы. По какой специфике? Там не только 111 же, но и 159. 159 у вас нехватка средств было, вы попросили, вот вам дали по уточнению столько-то денег. Вы берете и заходите уже в штатное расписание, либо в формы расчетов и вносите эти суммы. Но главное, вот в плановом периоде посмотреть, какой у вас вот плановый период, версия бюджета у вас уточнение номер 5, госучреждение, руковая школа, да, по такой-то программе дали столько-то денег. Вот. Если вам именно по 92-й программе, по 15-й программе 159-й специфике нужно прибавить, вы можете в своде просто по Go открыть, нажать на сумму, которая подчеркнута снизу, открыть эту форму, добавить наименование, ввести то, что это у вас уточнение номер 5, провалиться туда внутрь через зеленый плюсик и написать типа услуги такие-то, такие-то. Приобретение такого-то, такого-то. И пишите рядом сумму. Это уже и есть уточнение. У нас справкамен передвижка лишь сами сони сразу өзгерісте порталдан солай отрегулировать етуге болмайды. Артистер, вообще в целом логиканы түсіндіріп өтейін. Передвижкалармен внутренний справкаларды көрсету қажет емес. Олар сіз қалай көрсетесіз, ол нелогично оның өзі. Сіз 111-ден суммаңыз, мысалы 159-ға суммаңыз жетпей қалды, за какое-то приобретение бардыңыз да 111-ден алып кеттіңіз. Сіздің штат кестеңіз полностью өзгеріп кетеді ол онда ше. Каждый раз өзгертіп отырасыздар ма? Олай болмайды. Тек қана уточнение мен корректировка ғана есептеледі. Мысалы 149-да просто сізге сумма керек болып тұр. Мысалы 149-дан алып 159-ға ауыстыруыңыз керек болды. Сіз бәрібір де 149 бойынша салған какое-то приобретение товара, оны алу керек болады в будущем. Сіз пока что ала тұрдыңыз дегендей. Июльде болған уточнение номер 5 мен салып беремізбе? Бюджетные запросы, уточнение номер 5 по 149, 151, объясните еще раз, пожалуйста. Крайнее уточнение, осы уточнение салыңыз енді.
егер де оның алдында салмаған болса. Так. Штат кесте бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Егер де штат кесте бойынша сұрақ болмаса, форма расчетов көрсетейін. Форма расчетов көрсетіңізші. Мысалы, әріптестер, сіздерде бір мектеп бар ғой, уточнение әлі жасамаған. Егер де менікін мысал ретінде көрсетуге болады десеңіздер, жазсеңіздер болады чатқа, мен салып беремін. Мысалы, 33-ші мектеп сіз жазып жатсыз ғой, сізде соңғы уточнение 261-09-12. Хорошо. 261-09-12. Жазғансыз түркменстан дәл осы больничный осы нема 15-іне жеткеніне дейін точно Вот мен 261-09-12 мектепті аштым. Енді мына жерде исполнение бюджета бойынша қара жерейін. Сізде қандай өзгеріс? Қандай өзгеріс болды? Так. 09-12 40-шы мектеп, 42-ші мектеп. Сайт какой-то. Я хотела посмотреть. Так, можете выключить? Так, міне 42-ші мектеп, сізде тек қана июльде болды дедіңіз ба? Мына жерден алып кеткен. Сумма по заявке. Мында наоборот қосқан болатын болса, сіз осыны мында салуыңыз керек бюджетное планированиеге, на исполнение бюджета. Бұл сізде вид заявки уточнения. Так, все верно. Да, согласно решению маслихата деп тұр. Осы уточненияларыңызды сіздер салуларыңыз керек. Енді опять керек болатын болса, мына жерден көрсете қояйын. Я же могу регистрировать. Енді форма расчетов бойынша көрсетіп. То же самое штаттық кестеге өткендей, форма расчетов деген вкладкаға өтесіздер. Форма расчетов
И осы жерден мынаны күтіп отырудың қажеті жоқ. Көбісілеріңіз күтіп отырады екенсіздер, сол үшін айтасыздар, бізде форма расчетов ашылмай жатыр деп. Олай емес. Фильтрді ашасыздар. Плановый период 25-27 жыл таңдайсыздар. АПП-ңіз бізде 261 автоматты түрде шығып тұрады. 42-ші мектеп 0912, уточнение номер 5. Мысал ретінде 67-ші программа, 67, 15-ші подпрограмма, специфика 414 деме, кажется, 414. Я 414. 02, 414. 02, 01. 414. Осы жерден сізден 8.102.000 алып кеткен. Яғни, сервер высшего класса деп салапсыз. Осы жерден азайтып тастасаңыз болады. 13.434-тен 8.112. 102. Яғни мен на суммамды өзгертемін. 5.332-ге. Сол кезде уже, яғни, мен общий итоговый суммамда 8.102 азайтылып қалды. Мынаны сақтаймын. Міне итоговый сумма 6.732 теңге ғана қалды. Енді келесі суммаңыз 82-ші бойынша, 82-ші программа бойынша 15.159-шы оплата прочих услуг. Енді келесіні азайтқым келеді. Келесіні азайту үшін фильтрге қайта кіремін. Программа деген жерге 82 деп жазамын. 82 подпрограмма. 15. Специфика уже 159. Форма сіздерде либо 02.159, либо 01. Скорее всего, 02. Вот, питаниедан азайтуым керек болады. Бұл жерде уже санау керек. Маған 2.143 теңге азайтып тастау керек. А менде мына жерде 19.300. Мына жерде өзгертемін. 71 миллион, 71.487 49, яғни санап міне менде оның алдында 19 миллион болды, 17.157 қалу керек. Сақтаймын. 17.157. Келесі сумма 203-ші программа бойынша 959. Бұған уже мен қосып жатырмын. 3.124 теңге қосу керек. Ол үшін қайттан форма расчетовқа барып фильтрді ашамын. Программаны 203-ші программаға өзгертемін. Подпрограмма менде 15. Специфика солайдан 159 болып қалады. Енді осының үстіне қосу керек болатын болса, сіз мына жерге добавить етіп, наименованиеға жаза аласыз. Уточнение. 5. Добавить етем. Мне жасыл батырманы көріп тұрсыз ғой, жасыл плюс басамын. Добавить. Сіз 3.142 теңгеге, 124 теңгеге не алайын деп жатсыз. Мысалы, так. Инфопанель. Инфопанель, так, LED-экран с потолком. Где-то отвышмета. Интерактивная немесе доска. Интерактивная доска.
Вот панель интерактивная, LSD поверхность, количество там стало 3 миллион 124 болса керек болатын болса, сіз қанша количество алайын деп жатырсыз? Біреуін 3 миллион 124-ке алатын болсаңыз, количество біреу дейсіз. 3 миллион 124. Көрдіңіз ба, мына жерде теңге деп тұр. Сол үшін нөлдерді көмектесеңіздер. Сақтаймын. Уточнение без бойынша уже түсінікті да, сізде уточнение без, ішіне расшифровкаға кірген кезде айтасыз, вот мен панель аламын. Егер де қандай да бір файлыңыз бар болатын болса, подтверждающий документ, но файлы деп тұрған жерде нөлдің үстінен басып тіркей аласыз. Категориясын таңдаймын. Там договор, загрузить. Пример. Применить. Файлыңыз бір болып өзгереді. $414,150 түсіріп берген сома. Мен қараңыз 42-ші мектепті өзгертіп жатырмын. Мен бұны сізде көрінбейді, Якиматта. Мен тестовый серверді көрсетіп жатырмын. То есть, сізде ешқандай өзгеріс болмайды, сіз өзіңіз өзгертесіз. Мен жай тест ретінде көрсетіп жатырмын. Пример ретінде тестовый серверді көрсетіп жатырмын. Сіздің ешқандай данныйларыңыз өзгермейді. Бұлғасын тоже отправляемыз. Вот, қараңыздар, я инструкция, міндетті түрде видеоинструкция қайтадан жазып көрсетемін сіздерге. Ал 149 пен 414 спецификалар, осының арасындағы спецификалар сводқа жіберудің қажеті жоқ, себебі ол сводта автоматты түрде өзгереді. Сводқа тек қана 11-111, яғни зарплата мен налогтарды ғана жібересіздер. Свод отправляете только налоги и зарплату. А вот формы расчетов, значит, договорные специфики, они у вас в своде автоматически появляются. То есть вы в формах расчета внесли изменения, сохранили, это сразу поменяется в своде. Қысқаша видеоинструкциялар негізі бар бізде. Әріптестер қараңыздар, любой модульге кірген кезде сізде мынандай капелька бар, ол жерде посмотреть видеоинструкцию дейтін батырма бар, осыны бассаңыздар, сізді ютубқа перекидывать етеді. Вот как заполнить форму расчетов. Именно 02-159 бойынша. Қалай толтыру керек? Не толтыру керек? Барлығы осы жерде көрсетіліп тұрады. Сонымен қатар, сіздерде инфопанельді ашасыздар ғой, гид дейтін бар. Осы гид деген жерге кірсеңіздер, сіздерде топ вопросы дейтін болады. Топ вопросы, қандай да сұрағыңыз бар болатын болса, қазақша керек болатын болса, мына жерден қазақшаға ауыстырасыздар. Неліктен деректерді есептеу формуларын енгізе алмаймын, неліктен сақтау батырмасы жұмыс істемейді. Яғни, осыны бассаңыздар, сізге текстовый инструкциясы беріледі. Қасында міне плеер тұр, осының үстін бассаңыздар, тоже жиі қойылатын сұрақтар. Ашыңыз, и неліктен сақтау батырмасы жоқ. Мынаны үлкейтсеңіз болады. Немесе батырманы басып, ютубқа өтсеңіздер болады. Неліктен сақталмай тұр, неліктен мен мынаны таппай жатырмын.
159-ді қалай толтыру керек, 153-ті қалай толтыру керек. Яғни біздің системаны қолданатын кісілерден келетін жиі сұрақтарға біз 30 секундтық, 1 минуттық видеолар жазған болатынбыз. Осы жерден қарай аласыздар. Бұл инфопанельде гид деген жерде тұр. Содан кейін көбісі НПА сұрайды бізден. Неге олай? Қай жерде жазылып тұр? Мына жерде НПА деген жерде бюджетное планирование, исполнение бюджета бойынша қандай НПА қолданылып жатыр. Примечание. Заголовок НПА, примечание, ЕБК бар. 2026 жылға 1 январьдан. Қандай уақытқа дейін действует, да? Например, форма 0111 бойынша, 0134 бойынша, 0121 налог бойынша НПА. Ал негізі қысқаша видеоинструкция уточнение бойынша мен қайтадан чатқа соңғы рет жіберемін. 20 миллионов тенге. Справка была по заявке будет, мы сами по заявке высылали, значит, не надо точно держать. Вообще, то, что у вас проходит уточнение, вам должны вышестоящие спускать эти суммы. Вот у вас прошло такое-то уточнение, вы должны это убрать, внести в систему. Вы же как-то сдаете? Давали же уточнение до этого времени. Добрый день, уважаемые коллеги. Смотрите, получается, когда ваш отдел образования доводит до вас суммы по бюджетному запросу, соответственно, эти суммы вы и проставляете в системе, заполняете. То, что у вас по итогам 4.20, по итогам года вышли суммы, они некорректны, так как вы делали вертикальные передвижки, горизонтальные передвижки по видам заявок, текущий и вертикальный. Они у вас по уточнению, по корректировке или по утверждению эти передвижки не проходят. Соответственно, их по планированию эти суммы не проходят. Соответственно, в бюджетном запросе они не отражаются. В бюджетном запросе отражается только то, повторяюсь, то, что прошло по уточнению, по корректировке и при начале года по утверждению бюджета. Все это до вас должны довести управление образования и также ваше территориальное отдел образования. Ахмед. Также, если есть вопросы, можете включить микрофон и задать. То есть можем еще минут 10 обсудить. Потом запишем короткое видео, отправим вам в группы. Если вопросов нету, то все, да, можете выходить. Статус на согласование болып тұрған кезде өзгеріс енгізе алмайсыздар. Статусты қайтару керек. На доработке немесе заявка ГУ болу қажет. Сол кезде өзгерте аласыздар. Все, хорошо тогда. Всем спасибо. На этом завершаем. Да.